Түркістан қаласының әкімі Оралман шағын ауданының шағымдануыш тұрғындарымен 24-ші мектепте кездесу өткізіп, олардың жаңадан алған жеріне қатысты, және көбісінің үй тұрғызған аумағындағы инфрақұрылымдық нысандардың салынуы тұрғысындағы сұрақтарына жауап берді. Күндіз кез келген абаттандырылған жер әдемі болу керек. Бұл бір. Екінші, түнгі кезде жарығы соншалықты болу керек, түнде де әдемі болу керек. Өйткені тұрғындарға жүрген кезінде комфорт болу керек, біріншіден туристерге, ол біз үшін өте маңызды. Және де қыстың күні мына өткен жылы Саттархан көшесінің желі саябақ жасапты екі жағына. Енді мықты деген Еуропаның келген мамандары келіп осылай жасасаң күшті болады деді, бірақ қыстың күні көріңіздер мынандай таяқ болып тұр. Өйткені жаңағы сосновый еккен жоқ, елкіштен еккен жоқ, сондықтан қазір енді арасына араластырамыз. Қыстың күні жаңағы қоз көрінісі әдемі болу керек қой бізге. Біз үшін өте маңызды, сондықтан да осылай жүйе болып жатыр. Қазір мына Қазыбек би, осы сіздердің үлкен Кентау трассасы, басқа көшелердің барлығы абаттандырумен бірге осы жарықтандыру жұмыстарын жүргізетін боламыз. Бүгінде де әдемі болып тұру керек. Қазір мына Аткадан өтетін көпірді көріп жатсыздар ма? Ремонттап жатырмыз. Жалғыз адамдар жүріп қоймай, ол жерде былай Түркістанға кіріп келе жатқанда көрініп тұрсын деп, адамдар бар отырсын деп, қыдырсын деп. Мына кәсіпкерлерге үлкен рахмет Түркістанға. Бір жинап ғимараттардың барлығын осылай өзгертейік деген кезде, енді өзімізден бастадық ғимаратымызды, бірақ көп жерде қазір қарасаңыз түнде әдемілеп болған жарықтандырумен, лед жарықтандырумен. Сондықтан да түнгі көрініске де біз көп көңіл бөліп жатырмыз. Оны көмектесуге дайынбыз да, бірақ мынаған қараңыз, көмектесердің алдында міндетті түрде комиссия келіп үй жағдайын келіп тексеріп кетеді. Заңда былай жазылғанда, егер атында үйі болмаса, ауыл шаруашылығы болмаса, ештеңесі болмаса, үй беруге де міндеттіміз, көмектесуге міндеттіміз. Ал бірақ қазір енді айтсам, енді өзінің жерлестерім, бірақ жағдайы бар адамдар әйтеуір үкіметтен алу керек деп құжаттарын өткізіп, біз құжатында жағдайы жоқ деп берілсе беруге міндеттіміз. Білеміз оның жағдайы жақсы екенін, бірақ құжат заңды жағынан дұрыс па құжат? Біз ештеңе істемейміз. Соған кейбір мұқтаж азаматтар келіп ренжиді, иә мынаны білесің ғой, сенің әкімшілік мынаның жағдайы бар екен, неге бересің деп. Мен оған жоқ деп айттым, сотқа берсем мен жеңіп қалам. Енді амал жоқ. Бұл әр адамның өзінің намысында болу керек деп ойлаймын. Сондықтан да комиссия келген кезінде менің жағдайым жоқ, неге мені тексереді деп ойламаңыз. Біз міндетті түрде тексереміз деп қоямын. Комиссиясы келе берсін, мен мысалы өзімнің үйім астында да үй берген жоқ. Мысалы 12 бала анасы бар. Мен сол айсы арбап әйтеуір 20 мың көмек алып, бірбет алып, өзімнің үйімді қосып үлкендеп алдым, сыймай ақ, сыймай асып отырамын. Сол келіп кетсесің, көрсін, қазір болмай қайсы. Айсы алып жатсаң, енді 2 миллион деп аласыз ғой. Үлкен деп алдым. 2 миллион болғанына 2 миллион берген жоқ, жартылай беріп жеп алдым. Қанша берді? Қанша берді? 3 рет берді. Бір жылда 2 миллион асып кетесіз. Енді оған да қиналмайтын шығарсыз, 65 мың деген ғой. Бізде қазір айсыңыз өткен ғой. Апай, шынымды айтайын, бізде мынау баланы тозып тозып көшеге тастап кеткен адамдар бар, үйде жоқ адамдар. Мүлдем немесе әке шешесінің үйден қуып жіберген адамдар бар. Бізде жетім балдар бар. Біз бірінші соларға көмектесейікші, үй айсып алып жатсыз ба? Қиын алмаңызшы ба? Не үшін дақыл қолдың асып кетті ма? Сол асып кетті. Не үшін асып кетті? Бөлет орда келгенде. Иә, төледі ғой. Біз қалай 200 мың берді ма? Қанша берді? Беріп жатсақ та берілсін жоқ емес, балдарымыз есімізде оған қиналма. Бізде қаншама одан да қиын жағдайлар бар. Сондықтан ертең комиссия барып мүмкіндік жоқ десе ренжімеңіз. Біз де просто түсіндіріп айтып жатырмыз. Біз енді ақшаны печаттамаймыз, ақша біздікі емес. Ақша үкіметтікі емес, ақша осы халықтікі. Біз тек қана соны басқарып қойып аламыз. Әділ осы басқарып отырмыз. Сондықтан енді егер дұрыс шешім шықпаса ренжімеңіз керек. Сіздер үшін мына парасат саябағында кішігірім жасаймыз.
жаңа балдар ойнайтын жер, көже, концертная программа жасаймыз. Бірақ соған өздеріңізде баяғыдай үлес қосайық. Барып, қазан қойып, от жағып, көжені төгіп ішіне, деп болып, білмеймін. Все солай жасайық. Бірақ, өтініш барлығына насихат жүргіңіздер, маскеде жүрсін. Ертең тағы да сөйтіп түсіріп алады, біреу айтады ма Түркістанда. Мүлдем жоқ екен, адамдардың бәрін шығарып салыңдар деп. Ондайға жетпейік, бірақ мереке біздікі, маңызды мереке. Сондықтан да осы норманы сақтай отыра, біз енді дезинфекция жұмыстарын бәрін жүргіземіз. Осыны дұрыстап бірге ойлайық. Парасат саябағында немесе бөлініп-бөлініп көшеде істеуге де болады енді. Қалай қалайсыздар солай. Біз енді саммит болатын болған соң қаланың ортасына жинамаймыз. Мынау Жібек жолы саябағы деген ашылды ғой қазір. Түркістан кіреберісі соның ішінде болады. Жеңіс саябағында болады микрорайон үшін. Сіздерде парасатта болады. Бекзат мөлтек ауданында мектептің территориясында болады. Тағы біреуі ана Шәуілді жаққа шығып бара жатқан кезде этноауыл салғанбыз, бұл жерде болады. Осы нүктелерде наурызға сондай мүмкіндік беретін боламыз. Қала әкімі алдағы уақытта да жергілікті тұрғындар мен билік органдарының басшылары осындай кездесулерін тұрақты өткізетіндігін мәлімдеді. Ескендір Ертай, Рауан Амангелді, Тұран Түркістан.